ассалаумағалейкум қадірменді көрермен тікелей ферде қортынды жаңалықтар студияда алмат Хамид, сурдо марат жақсылық Бүгін хабарда көретіндеріңіз ақмоладағы көбейтұз көлі қорғауды жетеді. бүгін ел президенті қызғылт көлге келтірілген зияны мен жаппай мәдениетсіздіктерін сынға алды саумал мен қымызға сұран сартып тұр саудалаушылар санаулы халық алдын ала кезекке жазылып сағаттап күтуге мәжбүр ауырғандардың бәрі рахметін айтып жазылдық өкіл дәрі шипа болмабайды, бізге мына сауман шипа болды пандемия талап шарттарына өзгеріс енгізді республикада әскери курсанттарды қабылдау жүріп жатыр бұл комиссиядан өткен жарамды болған балаларды біз іріктеп келесі этапқа дайындаймыз президент қасым жомарт тоқаев отандастарымыздың демалыс орындарындағы жаппай мәдениетсіздігін сынға алды мемлекет басшысы көбейтұз көлінде пайда болған ұңғымаларға алаңдаушылық танытты ақмола облысында орналасқан қызғылт көл карантин кезінде халықтың көп шоғырланатын мекеніне айналған пандемия кезінде арақашықтық сақталмай ығыжыға демалыс орнына айналған туристер көзіне түскен көлдің ерекшелігі мен тартқан зияны туралы келесі бейнематериалда бұл көлдің атауы қанжығалы бөгенбайдың жылқыбай деген баласынан туған көбей есімді ұлдың есімімен байланысты ал көлдің түсі дунуалиелла балдырының күн сұғанда көбейіп өсуінен көрінеді мұндай көзді қызықтыратын қызғылт көлі аустралия мен канадада бар сосын бізде бірақ біздікі барып қызықтайтын емес алып сатарлардың тұзы мен балшығын сататын қызығын айналып отыр азаматтардың табиғи демалыс орындарындағы жаппай мәдениетсіздігі тоқтамай тұр отандастарымыздың ерекше қызғылт түсті көбей түз көліне келтірген орасан зор зиянға қатысты алаңдаушылығы орынды қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев көбейтұс карантин кезінде жақын жердегі елдімекен тұрғындарының демалатын орнын айналды сөйтіп екі апта ішінде келушілер табиғаттың 15 жыл қайта түзелмейтін қабатын түсіріп кетті шомылды айналасын қоқысқа толтырды қара батпағы мен тұзын мөшеттеп жинап сат бұл жағымсыз әрекеттер өскелең ұрпаққа жүргізілетін экологиялыға ағарту жұмыстарының түйткілдерін ашып берді білім экология ақпарат министрліктері бұл мәселені жұмыстарының басым бағыты ретінде қарастыруы керек экология министрлігі халықтың эко көтеру үшін мынадай ұсыныс айтады біріншісі балашақтан эко білім беру екіншіден айп бұл салу соңғы күндері туристердің лебі көбеген байғаймыз бірақ олар болған жерлерінде көп қоқыс қалдырды. бізге жи қоқыс контейнерлерін орнатуға шақырады бірақ тәжірибе көрсеткендей біз неғұрлым көп жақ контейнерлерді қойсақ соғырлым азаматтар көп қоқыс шашады осыған орай біз айыппұл салуға мәжбүрміз карантин кезіндегі қызық қайналған көбейтұзға қазір пост қойылған 10 де еліктірер гүлге келушілер көп екенін байқадық экология министрлігі жақын күндері стихиялық үйінділерді жою үшін жедел желіні іске қосты оған кез келген тұрғын өз қаласы немесе аудан ауылындағы заңсыз қоқыс орындары туралы видео сурет жібере алады осылайша ведомство мен отандастар табиғат көрікті жерлерді бірлесіп сақтап қалмақ Әзиза ғазезқызы ринат өтеев ақмола облысы мамыр айынан бастап бір мыңнан аса бала коронавируспен ауырған қазір оның жүзі ауруханада ем алып жатыр балалар коронавирустың жеңіл түрімен ауырған өлім дерегі тіркелген жоқ өкінішке қарай елу үш инфекцияға қарсы төтеп бер алмаған көз жұмған дәргерлердің туыстарына өте мақы берлеме, министр жауап берді да действительно такие списки мы получили тізімді біз аймақтардан алып еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне жолдадық осы күнге дейін жұмыс орындарында медициналық қызметкерлердің коронавирус жұқтыруының жүз жиырма үш жағдайы тіркелді оның ішінде елу тоғыз медицина қызметкері көз жұмды біздің міндет тізімді жинап тапсыру тізімнен бөлек сол дәрігердің нақты қайда үйінде әлде жұмыста жұқтырғаны қаралатын эпидемиологиялық карта бар яғни нақты эпид анализ бар президент берген екі аптаның аяқталуына аз қалғасын ба әлде расымен эпидемиологиялық жағдай тұрақтала бастады ма алексей цой көрсеткіштердің төмендей бастаған айтты снижен ежесуточный прирост коронавирус жұқтырудың тәуліктік өсімі төрттен екі бір пайызға зайған жазылып шыққандар алпыс пайызға жеткен жедел жәрдем шақырушылар жиырма үш пайызға провизорлық жатын орындардағы науқастар жиырма пайызға реанимацияда жатқандар алты пайызға төмендеді десек те елімізде әлі сегіз мыңға жуық науқас пневмониядан емделіп жатыр ал үйде емделу үшін қазақстандықтарға бес дәрі түрі тегін беріледі бұған дейін ковидке қарсы қолданылған лапиновир және гидроксихлорахин препараттары дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының шешімімен тиімсіз деп танылған денсаулық сақтау министрлігі қазірден бастап карантинді жұмсарту жоспарын әзірлеп жатыр ол шектеу шаралары аяқталған соң жарияланады азиза ғазезқызы ринат өтеев нұрсұлтан алматы облысында эпидемиологиялық ахуал жақсарып келеді соңғы аптада қауіптіндеттің таралуға таралу 1,8 пайыз бұл алдыңғы жағдаймен бір шама төмен әсіресе сенбі жексенбі күндеріндегі қатан карантиндік режим өз нәтижесін беруде Бүгінге облыста әндеттің әлмегіне әліккендер саны 3678. Оның 1139-ы симптомды болса, 704-ті COVID-19 белгісі жоқ тасымалдаушылар. Тағы 5000 астама астамы дәргер бақылауында. Емалушыларға арнап 510 инфекциялық төсек орын әзірленген қазіргі күні тапшылық артып тұрған жасанды тыныс алу аппараты мен оттегі концентраттары ауруханаларға жеткізілді екі жүзі қолданыста жаңа жабдықтар интенсивті терапия палаталарына қосымша алпыс алты дана елу жеті кардио жабдықтары үлестірілген коронавирус инфекциясы бойынша эпидемиологиялық жағдай карантиндік шаралар қатайған сәттен бастап жақсаруда бүгінгі күні апталық өсім 1,8 пайызды құрап тұр бұл карантиндік шаралар қатаймай тұрып 4,8 пайыз болған болатын аурудың азаюы байқалуда бірақ дегенмен де бұл эпидемиялық жағдайдың төмендеуі халыққа да байланысты барлық санитарлық талаптарды орындаған сәтте эпидемиялық жағдай одан әрі төмен болады деген ойдамыз кеселмен күрес шаралары облыста үздіксіз жүргізіліп келеді ахуалды жақсартуға қазынадан төрт бүтін оннан миллиард теңге бөлінді 550 миллионы медициналық мекемелерді дәрі дәрмек қажетті қорғаныш құралдарымен қамтуға бағытталған қайырымдылық қанында бар елдің ұрпағы халыққа нақ көмек қажет шақта аянып жатқан жоқ жергілікті кәсіпкерлер демеушілігімен мың үш жүз дана түрлі препарат 6 аппарат сатып алып берді күніне бір жарым тоннаға дейін біз кислород алып жатырмыз қырық бес баллонға дейін осы арқылы демі жетпеген кезде ауруларға ө, біздің тілде сатурация дейді қазіргі оттегінің құрамын ана қандағы көбейтуге чтобы жеңіл өту үшін осы концентраттардың керегі өте керек болып тұр сондықтан осыны әкеліп беріп жатқан сіздерге тағы да таубадан басқа айтарым жоқ рахмет жандарым қиын әрі күрделі кезеңде ақ халаттылар еңбегі ерен істері ерлік олардың үш жарым мыңға жуығы өңірде алапат аурумен арпалысып таралуын тежеуге жұмылдырылуда медициналық қызметкерлердің сегіз жүз елу дәрігер реаниматолог кардиолог инфекционист мамандары зертханамен қамту тестілеу жұмыстары да жолға қойылған аймақта тәулігіне мың жарым адам коронавирус сынамасын тапсырады төрт зертхана жұмыс істеп тұр олардың санын арттыру халыққа қолжетімді жасау мақсатында президент тапсырмасымен тағы екеуі талдықорған қаласы іле ауданында ашылмақшы бұдан бөлек кешенді дезинфекциялау шарасы үздіксіз жүргізіліп жатыр аялдамалар қоғамдық орындар көше бойлары қатерлі кеселді тасушы вирустардан хлорлы препараттармен тазартылуда Камшат мұхамеджан ғабит абдрахман жетісу арнасы талдықорған күннен күнге саумал мен қымызға сұран сартып жатыр иммунитеті әлсіреген денсаулығы сыр бергендер табиғи өнімді жаппай іздеп жүріп шебастаған. бастаған өкінішке қарай ұлттық сусын дер аз санаулы нүктелерде тұрғындар алдын ала кезекке жазылып сағаттап күтуге мәжбүр саумал ішіп Сауғамын деушілер таңғы сағат тен бастап кезекке тұрады бұл сағат дегі көрініс бие баудың басынан саумал шетіндердің қарасы көп солардың бірі Жамиля қабиева кейуана бие сүтін өзбей ішкеніне екі ай болыпты саумалдың пайдасы көп қой бұл енді біздің бұрынғы атабамамыздан келетқан. Емді жатқан ол саумал ішіп жүргенімізге біз мен мысалы екі ай болды ішіп өзімді жақсы сезініп жүрмін да, иммунитеті жақсы көтереді ұлттық сусын пайдасын және емдік қасиетін талдықорғандағы қарттардан бөлек жастар да түсініп жатыр олар да таң сәріден келіп кезекке тұрып бие сүтін ішеді жалпы дәрігерлер ақпарынша саумал құрамында өкпені нығайтатын д дәруменіне қоса ағзаға қажетті қырық шақты биологиялық компонент кездеседі сондықтан елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты тұрғындар иммунитеттерін күшейтіп денсаулықтарын осылай нығайтып жатыр іш құрылысым жеңілдейді сосын сияқты ғой ішеміз күнделікті енді біздерге жетіп жатады ертерек келсе ертерек ішіп қайтады өшред живой кружкасы екі жүз елуден литрі сегіз жүзден деп айтады әр жерде әрқалай менің жасым он жетіде самалдан кейін мен өзімді жақсы сезінемін маған самал ішкеннен кейін тамақ ішкім келмейді және де осы киімде мен күні бойы жүріп жүре бере аламын себебі мен саумалды күніне екі үш рет ішемін Самал сататын шаруашылықтар қазір биені тоғыз уақыт желіге байлайды таңғы бестен кешкі тоғызға дейін адам үзілмейді дейді тұрсын бөпе түлігені төлегенова ол қырық жылдан бері бие сауыммен айналысады қазір қымызға саумал қалмайды дейді Үйткені бие сүтін ішетіндер қатары күн санап артып жатыр айтуынша тұтынушылардың дені вируспен науқастанған және дерттен сауыққандар күніне елу шақта адам келеді ауырғандардың бәрі рахметін айтып жазылдық бүкіл дәрі шипа болма еді бізге мына саумал шипа болды жылыдай әкелп ауырып келген кісілердей ішіп ішіп кетіп ертең үш күн ішкеннен кейін кішкене мына ауырғаны жөтел бәрі басылып кетіп жатыр енді халқымыз аман болсын осы халқымызға ем болсын деп отырмын одар маған батасын беріп жатыр мен оларға ем болсын деп құйып беріп жатырмын жалпы шақырдағы бие баулардың дені қала шетінде табиғи өнім бағасы да біраз өскен облыс орталығында саумалдың 1 бір литрі 700 мен теңге аралығында саудаланып жатыр оны елен қылып жатқан халық жоқ ең басты байлық саулық. мадина бер қызы қайрат қастырғанып жетісу телеарнасы әлем бойынша үндет әлі де күні жер жүзінде 15 миллион адам коронавирус шықтырды. Дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 үндетінен 620 алты адам көз жұмған дәрігерлер арпалысы бақ жатыр 9 миллион адамды айықтырып алды кезек жаһан жаңалықтарында филиппин президенті маска тағу талабын орындамағандарды қамауға алуға шақырды қазір мемлекет коронавирус құрбандары бойынша оңтүстік шығыс азияда екінші орында мұндағы карантин тәртібі жеңілдей салысымен елде індет өрші түскен өткен айдан бері расталған дирексаны саны төрт есеге артқан енді билік қатаң шараларды қабылдауға қамданып жатыр мәселен вирусты жұқтырғанын жасырғандар түрмеге отыруы мүмкін қажет болса пневмонияның жеңіл түрмен ауырғандардың өздерін күштеп ауруханаға жатқызамыз дейді жергілікті билік өкілдері калифорния шаштараздары енді ашық аспан астында жұмыс істейді бұл губернатор гевин ньюсомның талабы штатта індеттің өршуіне байланысты жаңа шектеу шаралары енгізілді яғни жеке гигиенаға мән бермеген кәсіптердің есігі қайта жабылады ал жұмыстарын жалғастыру үшін иелері жұмысшыларын ашық аспан астына ауыстыруы керек онсыз да коронавирустан шығынға батқан шаштараздар бірден қызметін көшеде көрсетуге кірісті бұл бастама тұрғындардың да көңілінен шығып жатыр сібірде орман өрті өршіді қызыл жалын 28 гектар жасыл желекті жайратты өрт сөндірушілер оттың жиі тұтанғаны соншалық сөндіру қиынға соғып жатқанын айтады бір ғана якутияның өзінде қырық өрт ошағының 21 бірі өшірілген елдегі жасыл желектің жаппай отқа орануы аптап ыстықтың салдарынан екен метеорологтардың айтуынша өңірдегі жоғары температура әлі бірнеше аптаға дейін жалғасады жалпы жыл басынан ресейде 4,5 миллион гектар орман өртенген топтаманы ғаламтор ақпарат Мен дайындаған меруерт қыдырбайқызы жетісу телеарнасы ынта класс алға жетелейді игі идеясы барларға бастау бизнесте жола шарбағдырлама. бағдарлама талдықорғанда кәсіпкерлік қыр сырына қаныққан екі дей адам бар олардың жүзге жуығы мемлекеттік грантқа ие болып өз істерін ашқан талдықорғандық раушангүл молдахмет жас кәсіпкер қолына ине жіп алып киім кешек тігіп жүргеніне үшінші жыл қазір шағын тігін цехы бар бұл кәсіпті ол бастау бизнес бағдарламасы арқылы дөңгелетіп отыр оқу курсынан өтіп өз жобасын ұсынған нәтижесінде жарты миллион теңге мемлекеттік грант алды бұл қаржыға қажетті құрал жабдық пен тігін машинасын сатып алған я подала документы на курс өткен жылы жазда атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына құжаттарымды өткізіп бір ай курстан өттім артынша грантқа өтініш бердім жолым болды ұттым әжемнің өз тігін цехы бар оның ісін жалғастыру үшін осы кәсіпке бет бұрып отырмын білмегенімді қазір сол күсіден сұраймын тапсырыс індетке байланысты азайды түрлі арнайы киімдер костюмдер барлығын тігемін болашақта көп адамды жұмыспен қамтығым келеді биыл еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясындағы бастау бизнес жобасымен екі жүз талдықорғандыққа кәсіпкерліктің қыр сыры үйретілген тең жартысына екі жүз айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз грант бөлінген бүгінде олардың алпыстан астамы өз кәсібін ашып істерін дөңгелетіп отыр пандемия кезінде бастау бизнестің оқыту сабақтары онлайн форматта өткізілуде кәсібіңізді шыңдау үшін атамекен кәсіпкерлік патасына оқуға жібереміз оқып келгеннен кейін сіз өз идеяңызды бизнесіңізді уже осол жерде қорғап дайындап өз өзіңізді оқып келесіз біліп келесіз бәрін соын ары өзіңіз білесіз несие -не алуға болсын грант ә, алуға болсын тағы немесе өз ісіңізді ашу үшін әбден қолдауға болады биылғы таңдайда жүз ә, адамға грант бөлініп оның ішінде бағанағы елу екі алпыс төрт адам қазіргі таңда қаралуда бастау жобасында бизнес жаттықтырушылар салық бухгалтерлік есеп тайм менеджмент құру маркетинг және өз ісін жүргізуге қажетті барлық білім білік тағдыларына баулиды жалпы өңірде үш ға жуық адамға кәсіпкерліктің қырсырын сырын үйрету жоспарланып отыр амина құдайберген нұрбек жүрімбаев жетісу арнасы талдықорған елде әскери курсанттарды қабылдау жүріп жатыр алайда бұл пандемияға байланысты талаптар жылдағыдай емес өзгерді биыл жас курсанттарға қандай талап қойылды алматы облысында қанша жас өрен әскери атанғысы келеді меруерт қыдырбайқызының бейнесюжетінен көрейік бұл ескендір мақажан талдығырған қаласындағы нөмірі 28-ші it мектеп лицейінің түлегі бала күннен арманы әскери қызметкер болу ата жолын жалғауды мақсат етеді жыл басынан оқуға түсуге дайындық үстінде құжаттарын жинап медициналық тексерістен де сәтті өтіпті ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары бал жинаған қаңтар айынан бастап ә, осы военкоматқа келіп сол жердегі медосмотрда ә, өте бастадым ә, жақсы болды годен болдым психотестті ойдағыдай тапсырдым ә, және де ұбт ә, ұлттық бірыңғай тестілеу басталды ол жерден 92 екі балл жинадым болашақта ә, ақтөбе қаласындағы әуе қорғаныс күштері институтына түсейін деген мақсатым бар арманым ұшқыш болу мақсатым сол оқуға түсу биыл алматы облысында әскери шенді болудан үмітті 200-ден аса азамат өтініш білдіріпті алайда олардың тек 130-ы қарулы күштер қатарында болуға лайық деп танылған бұл облыстық қорған істер жөніндегі департамент мамандарының бағалауы сондай ақ биыл курсант болам деушілер физикалық сынақтан өтпейді мектептегі дене шынықтыру пәніндегі бағасы қойылады бұл комиссиядан өткен болған балаларды біз іріктеп келесі тапқа дайындаймыз ең қарайтын пәндер ол жаңаы математика мен физика және де қазақстан тарихы ең бірінші сол жоғары балл болу керек осы ентмен қарағанда елу алпыс балдан төмен болмау керек негізі жалпы өткен жылы жетісулық тоқсан 98 азамат курсант атанған оның жиырма бірі талдықорғандық ал биыл 59 тоғыз түлек қалалық қорғаныс істері жөніндегі мекемеге өтініш берген 21 бірінің құжаты қабылданып оқу орнына жіберілген негізі біз ә жіберетін оқу орындар негізі төрт оқу орыны төртеуінің еңі үшеуі жаңағы институт жоғары білім институты біреусі жаңағы кадет корпусы жоғары білім алатын институттар ол құрғық әскерлері институты осы алматы қаласында орналасқан және ақтөбе қаласында орналасқан әскери институт осы ұшақ дайындайтын мамандардын әскери солоқу орны және де алматыда орналасқан әскери радиотехникалық және байланыс оқу орны Иққа жылдыстағып тағып ел тыныштығын күзетуді қалайтын жас түлектер оқу орнына түсу үшін ең алдымен дәл осы облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменттің жинақтау пунктінде психологиялық тесттан өтті талапқа сай 130-ның құжаты тиісті мекемеге жолданыпты нәтижесі күтілуде меруерт Қыдырбайғызы абылай құттықбай жетісу телеарнасы қадірменді көрермен бүгінге айтар ақпаратымыз осындай болды келергіні қауышқанша аман болыңыздар ауырмаңыздар